ауыл шаруашылығы науқаны қарсаңында егісті май дәнді бұршақтарды және жемшөп дақылдармен әртараптандырудың өзектілігі тақырыбында семинар өтті. Шара барысында сала мамандары алғаш рет отандық тұқым өндірушілердің минералды тыңайтқыштар мен өсімдіктерді қорғау құралдарын жеткізушілердің селекциялық жетістіктерінің көрмесімен танысты. Көрмеге бірінші серіктестік тұқым өндіретін ұсыныс. Атап айтқанда Александр Барев атындағы астық шаруашылығының ғылыми өндірістік орталығы солтүстік Қазақстан ауылы шаруашылығы тәжірибе станциясы мен Қарабалық ауыл шаруашылығы тәжірибе станциясы. Сонымен қатар көрмеде ауыл шаруашылығы техникаларына арналған заманауи жабдықтар қойылған. Бұл әсіресе фермерлерді қызықтырды. Мы представляем сегодня на выставке американский бренд Raven. Көрмеде американдық Raven брендін ұсынамыз. Бұл жүйе өте қызықты әрі әмбебап. Біздің еліміздің барлық фермерлеріне жарамды. Оны кез келген тракторға орнатуға болады. Бұл жүйе далалық жұмыстарды 2 сантиметрге дейін жоғары дәлдікпен жүргізуге мүмкіндік береді. Сол арқылы фермерлер шығындарын азайта алады. Өнімділікті артырып табыс әкелуге ықпал етеді. Raven компаниясы автоматты жүргізу жүйелерін ғана емес, сонымен қатар тұқымдар мен тыңайтқыштарды себу жүйелерін де шешеді. Бұл фермерлерді жетілетін жүйе. Осы 24 жылдан бастап бізде мынау егінді әртараптандыру бойынша арнайы бағдарлама қабылданды. Жоспарлар әр өңірге жоспар жеткізетін болады. Өздеріңіз білетіндей бізде қазір мынау монокультуралардан және мынау суды көп өндейтін мынау бидай, мақта, мысалы күріш, сол сондай дақылдарын алқаптарын кемітіп, көбінесе мынау әртараптандыру бойынша басқа майлы дақылдарға көшіп жатырмыз. Бұл майлы дақылдар көбінесе осы солтүстік өңірлерімізге өте лайықты. Мынау өзіңіз білетіндей, мысалы өткен жыл өте қиын жыл болды ауыл шаруашылығына. Бидайдың мысалы қазіргі өнімділігі мысалы айтқанда 10 центр 1 гектардан болып жатыр. Ал енді майлы дақылдармен салыстырғанда бүгінгі өте сұраныс жоғары, экспорттау тауарларының біріне жатады. Өте тиімді, экономикалық тиімді, сол себептен қазіргі жоспар бойынша мынау солтүстік өңірлерінде Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарында майлы дақылдардың алқаптарын көбейтетін боламыз. Солтүстік өңірдің заманауи ауыл шаруашылығы өндірісі егіс алқаптарының құрылымын әр тараптандыру мен қайта қарауды талап етеді. Жиын барысында аталған мәселелерді шешу үшін ауыл шаруашылығы саласының серіктестері өз тәжірибелерімен бөлісті. Сондай-ақ отандық тұқым шаруашылығы мәселелерін шешу жолдарын қарастырып ұсынды. Бұл кездесу сұранысқа ие болып келе жатқан ауыл шаруашылығы дақылдарын ұлғайту үшін жақсы бастама болмақ деп атап өтті. Ауыл халықаралық демократиялық патриоттық партиясының төрағасы Серік Егізбаев. Күн тақырымындағы тұрған ең негізгі мәселе олына біздің егіс алқаптар диверсификациялау тәсілдері. Ол мақсат негізінде ауыл шаруашылық саласының алдында көп жылдан бері келе жатыр. Енді бәріміз де білеміз, осы жерде де айтып кетуге болады, биыл біздер тың көтерген науқан 70 жылдығын тойлап жатырмыз. Содан бері біздің кезіндегі ата бабаларымыз мал бағып жүрген жерлерді жерді жыртып, оның жақсы жерлерінде қазақ елі көрді, бірақ та теріс жерлері де болды. Соның ішінде сол көп жылдан бері біздің монокультура деген бір сөзіміз бар. Оған енді көпшілігінде мына дәнді дақылдар, соның ішінде бидайлар себіліп кетті. Енді соған бәрі бейімделіп кетті де, көп жаңа 30-40 жылдан бері тек қана сол дәнді дақылдармен айналысып жүрген біздің шаруалар бүтін техникасында, бүтін жұмыс тәсілдерінде, өзінің үйренген тоқығандарында тек қана бір бағытқа кетіп қалған. Бірақ та нарық өзгереді, заман өзгереді. Сондықтан бүгінгі таңда біздер тек қана былтырғы жылғы қиын жағдайларын көрсек, мысалы біздер былтыр 15-17 миллион тоннадай астық жинасақ, оның 6 миллион тоннасын қайда жіберерін білмей қалды. Оны біздер депутаттар ретінде де айтып жүрдік. Қазірдің өзінде оны сататын да, өндіретін де бағыттарында тәсілдерін таба алмай отыр. Оған ғылымдар баяғыда бір өзінің ұсыныстары мен бағыттарын тауып айтып отыр. Ол қазір мына егін алқаптарын диверсификациялау керек. Қазір мысалы біздер 24-25 миллион гектар алқап ексек, соның 12-13 миллион жаңа астыққа кетеді. Сол қазір біздің ел үшін мысалы ол артық деп айтуға болады. Соның оның орнына басқа дәнді дақылдарды егу керек.
оған үйрену керек, оны үйрету керек. Оны соның ішінде бүгінгі мына семинардың бағыты сол, қазіргі таңда жалпы әлемде де, жалпы біздің ішкі нарығымызда майлы дақылдардың сұранысы өте жоғары. Және де олардың экономика жағынан тиімділігі жоғары. Мысалы, оны бір-екі цифрмен салыстырып айтуға болады. Мысалы, жаңа шемекі майын алайық, рапсты алайық, сояны алайық. Олардың орташа бағасы бір тоннасына 200 мың теңге. Ал былтыр әлі осы қиын жағдай болмайды дегеннің өзінде астықтың бағасы 120 мың теңге болады белгіленген, бірақ та негізгі нарықта ол қазіргі таңда 60 мың теңгеден аспай тұр. Соның өзі сатылмай отыр. Мы рады, что в нашем регионе проводят такого рода мероприятия. Өңірде әріптестерімізбен, серіктестерімізбен кездесіп, тәжірибе алмасуға болатын осындай шара өткізіп жатқаныма қуаныштымын. Біз егістік алқаптарымыздан да, серіктестерімізбен де тәжірибе алмасты және біліктілікті артуды жалғастырудамыз. Сол себепті мұндай жиындарды қолдаймыз. Бұл Қазақстан нарықтық экономика және өсімдік шаруашылығын әр тараптандыру тұжырымдамасын бейімдеу жағдайында дәнді дақылдар егістігін 115,6 мың гектарға қысқарту көзделген. Сондай-ақ майлы дақылдар егістігін 414 мыңнан астам гектарға, ал жемшөп дақылдарын 96 мыңнан аса гектарға ұлғайту жоспарланған. Мұның бәрі жоғары түсім беретін дақылдар алқаптарын ұлғайтуға мүмкіндік бермек. Облыс бойынша күнбағыс егуге арналған алқапты 6 мың гектарға ұлғайту көзделіп отыр. Сонымен бірге жаздық рапс пен сығырға арналған алқаптар да кеңейтілмек. У нас центральный головной офис находится в Астане. Біздің негізгі орталық Астана қаласында орналасқан. Біз тауардың сапасына ең алдымен толық талдау жасаймыз. Химиялық тексерулер бас ғимаратта жүргізіледі. Біз ауырлық дәрежесін анықтау арқылы ұқсастық зерттеулерді жүргіземіз. Осы себепті толық талдау жасау қажет. Толық талдау немесе алдын ала тексеру бәрі бағдарлама бойынша жүргізіледі. Бюджеттік бағдарлама сәйкес, сондай-ақ мұны ақылы негізде де жүзеге асыруға болады. Негізгі дақыл жиналғаннан кейін оған қарақұм, рапс, шүгер және бұршақ дақылдарын егіп, екінші өнім алуға болады екен.